Ел ордада көпірдегі жол апатынан аман қалған жалғыз қыздың жағдайы тұрақталып келеді бұл туралы академик батпенов атындағы травматология және ортопедия ұлттық ғылыми орталығының мамандары айтты зардап шегуші бүгін жан сақтау бөлімінен палатаға ауысады естеріңізге салайық отызыншы қыркүйекке қараған түні жол апатынан бес адам қаза тапқан 19 жастағы Toyota камри жүргізушісі есіл өзенінің бойымен сарайшық көшесіне қарай жүйіткіп келе жатып қарсы жолаққа шығып некси көлігімен бетпе -бет, бет соғысқан қос жүргізушімен үш жол жолаушы оқиға орнында көз жұмды тойота камри көлігінің бір жолаушысы ауруханаға жатқызылған болатын